Akıyık Tövüp'tün aşalı. Tövüp kızdın tağdırı jaylı әңгіме. Mıñlı tau etegin aynalıp ötetin, Көктас өзені жылдағыдан жауын шашын көптігінен арнасы суы толып, шымырлап ағып көсіліп жатыр. Ерте жайлауға келген мал шоғыры өзен жағасында үйезде топталып тұрғаны көзге ұрады. Осы кезде бетбақтың мейірімсіз даласын басып өткен түйелі керуен көші Көктастың қыл көпірінің үстінен өтеді. Азапты жолды артқа тастап, арқа шетіне іліккен керуен тобының арқа басы кеңіп, жүздеріне күлкі үйіріле, ауыр жүктері жеңілдегендей жадырап қалады. Тотыққан жүздері тұмжыраған қабақ қыртысына әр кіріп, керуен басының өзі жастарға ерік беріп, ауыл-ауылға бөліп, жүк көтерген түйе белін бір-екі күн үйіру беріп, белін босатып алатын кезі. Оңтүстіктен құлайтын керуен жолын ақиық жастайынан білгендіктен бетбақты басып отыр. Келер кезін біліп отырады. Қаншама күннің мехнатын көріп келе жатқан осындай топтың жүргіншілердің хал ахуалы жүрегіне жақында елестейді. Еркелеу жастайынан ер балаша киініп өскен ақиық қыз әкесіне ілесіп ұшы-қиыры жеткізбейтін, ұшқан қыз жүгірген аңнан басқа ұшырыспайтын, белшейген меңіреу даламен керуеншілермен бірдей көрді. Қиындыққа шыдап, талай жерде сыр бермеді. Қанатының қатайып, әкесіне серік болар шағын аңсады. Шіркін-ай, қалай ғана ұл болып туылмадым екен, деген ой көңіл түкпіріне талай мазалап, удай аштық тырнады. Әйелге біткен нәзіктігіне қапаланып, әке жүрегіндегі мейір шапағатының шуағын аяды. Кейбір сәтте серік болуға әлжуаз екендігін байқап, ақиық тұлғасын керуенге ілескен ерлерден ерекшелендіре бөлектейді. Өскен гүл сияқты нәзіктігі жүк артып, түйе белін көтеретін кезде сезіліп қалар сәтте әке төңірегін айналшықтай береді. Бетбақ тақырына, қызға, сағымданған далаға ұзақ қарап, құмырсқа жәндігіне дейін демін қоя, бозторғай дауысын ұзақ тыңдайды. Кесіп-кесімен қара шұбар жылан кездессе, қолына ұстап алып, қорқу, үрку дегенді есінен шығарып, жіберіп мәз болады. Ақиық керуеннен күздің қара суығы, қарлы боранда, ес-түссіз ауырып, ажырап еді. Әкесі әліп, олжамен керуен бастап келгендіктен, әулиетаға жетуге асығып, қайтып келе жатқан. Арқаның күзгі боранына ұрынбай шығып кетуді бетке алып, жанына ілесіп жол серік болған ақиығы кенеттен ауырып қалды. Амалсыз мұңлының етегінде күзеуде отырған ботқашы жарқын досы Өксікбай ауылын бетке алды. Әліптің де жастайынан қара қобызды бір шалары бар еді. Бұл төңіректе қара қобызбен күй тартатын жалғыз осы Өксікбай. Жасында Әліп ауырып қалса, қобыз дауысынан кейін борша-борша болып терлеп, тырысқан арқан жоны жазылып, қайта түлегендей жанары ұшқын шашып жадырайтын. Баласы үшін отқа суға түсуге бейіл Әліп көштің басын Көктас өзеніне бұрып, шаптарға беттеді. Бұл жерде көшкен елден соң қалған Өксікбай ғана. Шағын ауыл керуеншілерді жылы қабақпен қарсы алып, қонағасы әзіріне көшті. Өксікбай да қара қобызды түнімен аңырата тартты. Әліпте қалыспай, әлде бір әуенмен аңыратты. Ауырып жатқан ақиық құлағына ыңырана шыққан әуен талықсып жеткендей, кейде бір шегін тартып барып үзіліп қалды. Тұла бойынан тер сүмектеп ақты. Көзі ілініп кеткен шақта тұмшаланған қара бұлт басқандай, денесі дел сал болып, аяғы басуға келмеді. Ақиық осылай Өксікбай бәйбішесіне күту ықпалына көшіп, меріне ілікті. Аналық жүректің тасқындаған қан ағысы, керуенге ілескен бүлдіршін қыздың өмірінің пердесі осы бәйбіше. Аналықтың қолында тұрғанда еді. Аналықтың шапағаты иліксе құрдасы Өксікбай қолына табыстап, келер керуенмен келгенде алып қайтуға бекінген ойды әліп сездірді. Балажан аналық ауырып жол соқты болған ақиықты ұзақ жол жүрер керуеннен осылай бөліп алып қалды. Қара қобыз жұлдызды түнде Өксікбай мен Әліп қолында ұзақ сарнады.
Ақиық құлағында ауада тербелген толқын шым-шымдап құйылып жатты. Оны әлсіз ыңырана ауырып жатқан нәзік жан сезген жоқ. Қос құрбы күздің сібірлеп атар таңын қара қобыздың үнін ұзақ созып барып отырды. Бір-біріне ләмем демей-ақ түсіністі. Аналық қана, Құдай жар болсын, баланы алаңдамай, Аллаға тапсырда жолыңнан қалма деген ишарасына ғана әліп құлақ тұрды. Аналық жанарынан мөлдіреген мейірімді көріп, ерте таңнан аттана берді. Жолаушының жолы жүрсе бітеді деген ғой, деп, бетпақты бетке алып, әуле ата қайдасың деп жолға түскен еді. Сол қыз Ақиық Өксікбай қолында ұзақ ауырды. Қаншама түн сандырақтап, қасқырдың ұлыған дауысындай әлде бір жер сарыны құлағына кеп шошып оянды. Көзі ілініп кеткенде тізбектелген түйе керуенін алай-түлей құмды боран астына алып, көміп тастағандай қорқыныш жетеледі. Енді бір сәтте ордалы жан жылан шырмап жатқандай елестеп мазасын алды. Ауру меңдеп аласыра берді. Қысылған сәтінде аналық қана аузына су тамызып, анасы меңдіғыз алдында тұра қалады. Дәл қасында отырғандай. Қызым-ау, осы бір сапарға шықпа дегенім қайда? Айтқанға көнбедің, енді міне, ел естімес, ат тұяғы қиянда жатсың, деген әуен құлағына саңқ еткенде естілді. Шошып қалған Ақиық көзін ашып алғанда аналық отыр екен. Есін жинай бастады. Туф, шырағым-ау, бір неше күннен бері қатты қиналдың ғой. Енді қалайсың алтыным деп маңдайынан ұстағанда бет жүзі алаулаған Ақиық есін жиды. Бір неше күнгі дерттің беті қайтқандай біртін-бірін сезіне бастады. Көзі төрде ілулі тұрған қара қобызға түсті. Көңіл түкпірінде бұлқынған сезім қияғын алып-шалып жібергісі келді. Бірақ ол буын-буынын алған дерт басын көтертпей жатқан. Аналықта бір неше күннен бері көз ілмей күзетіп отырған. Қыз жанарын ашқанын байқап, талықсып ұйықтап кетті. Далада алай түлей боран ұйытқып қар жауып тұр. Өксікбайдың боранға ыққан жылқысы шыбындыны қар қалың түскенше паналайтын Өксікбай биылғы күз асықпады. Үйір-үйір жылқыны бетпақтың шырайлы жеріне қыс ортасында жуға құлайтын әдеті. Әкеге тартып өсіп келе жатқан ұлының көргіне көзі тойғандай. Сұңғақ бойлы қалың қасты талдырмаш жігіт жылқышылармен бірге атпен жүр. Тарлан көкпен қасқыр соққаны осы төңірекке атын жайды. Жүректілігі ер үстінде құрықпен шалт қимылдайтын балаң жігітті арлан адастырып кетпекке жынысты паналай қашқан. Астындағы өзіне сыралғы жүйрігі ұзатпай жеткенде Абдырахым тұмсықтан құрықпен салып өтті. Қайырылып келгенде азу түсін қаршылдатып атылуға бейімделген арланды қақ шекеден ұрып, құлатып, сескенбестен саптама етік өкшесімен басына мыжғылай берді. Абдырахым болса, Ақиықты жылқы күзетінен келгенде бірақ көрді. Керуеннен ауырып қалған қыздың жайын естіп, жүрегінің түкпірінде аяушылық сезім оянды. Шешесінің қасына кірместен арлан терісін босағаға тастап, әкесі отырған үйге кірді. «Балам, арланды соққан олжанды естіп жатырмын. Үйірімен 3-9 болсын. Рахмет, әке, тарлан көктің бір терісі ғой» деп шымыңдап жерге қарады. Мақтанышы бар. Жердің бетін жапқан ақ қар күн шұғыласы мен көзді қарықтырып шағылысып жатыр. Сықырлаған аяз адам буын аспанға атып тұр. Шыбындының сексікеуілінен шоғы қостың буын бұрқыратып қатқан мұзды ерітіп тамшылайды. Буын-буыны дірілдей ауыр дерттен айыға бастаған Ақиық далаға шыққанда күн шайдай ашық көтеріліп қалыпты. Жалт-жылт еткен дүниенің пәктігі көкірек сарайын ашып, өмірге деген құштарлығын арттыра түсті. «Ух» деп суық ауамен тыныс кең алып, көзін қолымен көлгілей берді. Жарық дүниенің нұрлы шуағы қандай тамаша. Қар астында қоспен отырған шағын ауыл көзіне оғаш көрініп, сонда барып керуен жайлы ойлай бастады. Қатты тиген ауру салдыратып есінен тандырып, жарық дүниені ұмыттырғандай сәт болыптау. Ұзақ жолда кетіп бара жатқан әкесін ойлағанда жылағысы келіп, жанарына мөлдір шық дөңгеленіп,
өксіп-өксіп кетті. Мұны байқап қалған аналық шеше, үйге кір қалқам суық тиіп қалады. Құдай жолын берсе, келер жазда керуен келеді. Қысылмай, қаймықпай, менің жанымда боласың. Қой, көзіңді сүрт. Жасық жандай мұның ұят болады. Әне менің ұлым Абдырахым көріп қалса, мазақ қылып жүрер, деді де, қолтығынан алып қосқа жетелей берді. Әбден әлсіреген нәзік дене дел сал күйінде жылы қос төріндегі төсекке қисая берді. Таза ауа жұтқан қыз көңілі серпіліп қалды. Шалғайда қалған ақ қиық қызбен Өксікбай ауылы күздің қара суығында шыққан керуеннің шуды басып, ірге ел жетегінде құм көшкеніне ұшырағанын естігем жоқ еді. Жалғыз аяқ жолмен шұбаған түйе керуені шалға кіре бергенде көз аштырмас қап-қара құм көшкініне ұрынып, дәрменсіз күйде үс-түссіз кете барды. Бұл кез елдің жүрісінің саябыры, ұры қары болмаса, арғы бетке хабардың қиын кез болатын. Бетпақтан аман өткен түйе керуені жалды құмға кіре берісте арғы бергі бетке хабарсыз кетті. Ақиық әліптің жол сапарынан ерексіз аурумен алысып жатты. Қыстағы ауру қыздың беті бері қарағалы аналық бәйбіше Өксікбайға шуға құлауға болатындығын жеткізген. Бұл кезде ақиық жүруге жарап қалған, бірақ жүдеу түрінің әлі реңі кіре қойған жоқ еді. Бас айналып, жүрегі көтеріліп, құсқысы келетіндей сезінеді. Көңілі серпілген сәтте қос төрінде ілінген қара қобызды ұстаса, тұла бойынан әлде бір қызу жүріп өткендей болады. Құлағында сызылған бозторғай үні шырылдағандай, құтқар мені мына тағдырдан, қысылшаң тауқыметінен дегендей үн басын айналдырбақ жіберді. Дың кеткен қылын үнінен қолын тартып алды. Шоқ басқандай болды. Қара қобызбен бірге әкесі әліп қатар тұрғандай сезінеді. Әлде бір қорқыныштан жүрегі секем алып, далаға шығып кеткенше асығады. Сыртта түлкі тымақ киіп, уы бұрқырап, құрық сүйреткен балаң жігітке қарай барғысы келеді. Саңқылдаған дауысы құлағына шағымды естілген сонша, қос шабағынан ұзақ қарап тұрады. Мұның қостан сығалай қарап тұрғанын аналық шешесі байқап қалып, шымиып күлімдеп, іші жақсы көріп, жақсылыққа жориды. 4-5 бала өсірген аналықтың аққудай қалғыған жүрісі бұзыла қоймаған әйелдің бірі. Аққұба өңінде әжімізі байқалмайды. Толықша сұлу мүсінді дене қалпынан таймаған. Үстіне киген киімінің өзі жарасқан соншалықты сұлу реңін аша түскендей. Дауысы ашық сыңғырлай естіледі. Жанарындағы мейір елде жоқ сияқты. Нағыз арқа әйелінің көркі бар. Бұл ақиыққа солай көрінген. Адамды бауырына тарта түсетіндей. Күндер легі білдірмей өте берді. Жадырап жаз шықты. Оңтүстіктен құлайтын керуеншілер көк тастың қыл көпірден өтіп жатты. Бірақ Өксікбайдың үйіне соғатын емес. Ақиық қыздың сағынышты жанары талған шақарудан жалықпайды. Кінәмшіл бойжеткен алдынан шығып сұрау салуға аналықтан ұялады. Сағынышты сағын бұлдырай бер деді. Әліптерден өткіншілер еш хабар бере алмай, дерексіз қыз көңіліне мұң ұялатып, қабағы жадырамады. Балам, бұл жас келмесе, келер жылы әліпте жетер. Уайымдама, көңіліңді жадырат деп аналық шеше маңдайынан сипады. Ананың ыстық алақанын алыста қалған меңді қыз анасы елестейді. Жанары жасқа толды. Оңашалана бергенде қара қобызды білдіртпей сипап қояды. Сол кезде бойында асау қан толқыны лықсып, қияғына қол создырғанын өзі де сезбей қалады. Жанағынан шыққан ән, үн сазы, күй ырғағы емес, әлде бір дұғаның әуеніндей дыбыс шығарып сарнайды. Ақиық өзіне өзі ие бола алмай, сол ұйытқыған үннің жетегінде кеткенін сезеді. Кигіз үйдің іргесінде жортып жүрген кірпі жылан қобыз үніне жақындап тұра қалады. Кірпі тік тұрып қалса, шұбар жылан жиырылып, құйрығымен жерді шақпақтайды. Енді бір сәтте тілсіз улы жылан шанақтың өлдей шыққан әуеніне қаққан қасықтай шаншылады. Қыз жанары бәрін байқап, саусағы құмарлана қыл шек үстінде жорғалайды. Сиқырлы құралдың үніне елтіген кірпі мен жылан ақи қобызды жерге қоя салғанда сылт түсіп жорғалай жөнеледі. Көптен бергі құрысып жүрген
тула бойы шадырағандай жеңілденіп сала береді. Өксікбай әкесі ауылда жоқ кезеді. Көрші ауылдан сол маңның райсандарымен қайтып келе жатқанда ауыл тұсынан қобызын естіді. Аң-таң болып атын қамшылай жүрісін жылдамдатты. Өзінен басқа қобыз ұстай қоятын жан жоқ еді. Бұл кім болды екен? Әлде мен жоқта сырт мейман келді ме деп ұмтылады. Тұла бойын шымырлатқан үн жат сияқты. Бақсылар тартқан жат күйдің сарыны. Ойпырмай кім болды екен деп асықты. Дұғаның әуендей әсер бар. Аттан түсе үйге ұмтылды. Қобыз тор алдында өз орнында ілулі. Қияғы жанында. Сырттан келген жан жоқ. Аналықтан. Қобызды ұстаған кім? Жаңағы тартылған үн осы үйден шықты ғой деп ендіге сұрады. Ақиық ұстаған қобыз орнында деді. Кеудесін тұншықтырған әлгі әуен Өксікбайды көп қинады. Өзі тартып жүрген күй емес. Әлде дұғаның жүйкеңді жеңілдетер дыбысы сияқты сарын ба? Бұл неткен үн деп аңтан.